Екі жылдың ішінде еліміздегі барлық мектеп бейне бақылаумен жабдықталады деген министрдің сөзі қаншалықты іске асады? Үш ауысымды оқу мен балабақша кезегі қашан шешілмек? Табысыңыз төмен болса, жаңа жылдан бастап несие ала алмайсыз. Кредит алу үшін қазақстандықтардың жалақысы қанша болуы керек? Отандық дәрігерлер қатерлі ісікке ерекше операция жасады. Ағзаны зақымдамайтын әдіс ТМДда тұңғыш рет жүзеге асып отыр. Кеш жарық, құрметті көрермен, Ұлттық арнаның тікелей эфирінде ақпарат, студияда Саламат Омаш. Түркістан облысында өндіріс саласы 5,5, ауыл шаруашылығы мен инвестиция 25, ал тұрғын үй құрылысы 30%-ке өскен. Бұл туралы президент қабылдауында болған аймақ басшысы Өмірзақ Шөкеев мәлімдеді. Сондай-ақ кездесуде 2020 жылдың қазан айына жоспарланған Түркістанның таныстырылымына дайындық та сөз болды. Қасым Жомарт Тоқаев облыс әкіміне өңірді газдандыру және халықтың табысын арттыру бойынша тапсырмалар берді. Сондай-ақ мемлекет басшысы жаңа энергетика министрі Нұрлан Ноғаевты қабылдады. Қасым Жомарт Тоқаев халықты электр қуатымен, газбен және жылумен қамтамасыз етуге баса көңіл бөлуді тапсырды. Кездесуде мұнай-газ және энергетика салаларындағы отандық, шетелдік ірі компаниялармен бірлесе жұмыс істеу мәселесі талқыланды. Қазақстан мен Біріккен Араб Әмірліктері арасындағы байланыс беки түспек. Нұрсұлтан Назарбаев бүгін Қазақстандағы Біріккен Араб Әмірліктерінің төтенше және өкілетті елшісі Мұхаммед Әл-Джабермен кездесті. Онда өзара тиімді ынтымақтастықты дамытып, мәдени байланыстарды кеңейтудің маңыздылығы сөз болды. Тұңғыш президенттің сөзінше, екі ел арасында өте тығыз қарым-қатынас орнаған. Нәтижесінде біраз мәселе шешілді. Ал мәртебелі мейман елбасын және Қазақ елін тәуелсіздік күнімен құттықтап, ақжарма тілегін айтты. Сөз соңында дипломат Нұрсұлтан Назарбаевқа мәртебелі шейх Фатима бин Мұхаммед бин Заидтің гуманитарлық жобасы аясында жасалған бейбітшілік кілемін табыстады. Наши отношения с любой независимости развиваются. Қазақстан тәуелсіздік алғаннан бері біздің қатынастарымыз өте қарқынды дамып келеді. Біз әрдайым Біріккен Араб Әмірліктері басшылығымен тығыз байланыста болдық. Осының арқасында біз елдер арасындағы визасы режим мәселесін шештік. Рейстердің саны артты. Бұл туристердің көбеюіне және тұтастай экономикалық байланыстардың кеңеюіне әсер етті. Для меня большая честь встретиться с вами сегодня. Сізбен кездесу мен үшін үлкен мәртебе. Қазақстан Біріккен Араб Әмірліктерінің Орталық Азия аймағындағы негізгі серіктестерінің бірі. Біз сондай-ақ визасыз режим туралы келісімге қол жеткізуді оң бағалаймыз. Бұл кәсіпкерлер арасындағы байланыстарды жеңілдетуге әсер етеді және инвестициялық белсенділікке ықпал етпек. Елімізде қылмыстық жаза күшейтіледі. Бүгін парламент сенатында ұрлық, зорлық, тонау, заңсыз аңаулау сияқты қылмыстарға қатысты бірқатар заң жобалары талқыланды. Бас прокуратураның ұсынысы бойынша мұндай қылмысқа барғандар қатаң жазаға тартылмақ. Мәселен, ұрлық жасағандар зардап шегушімен татуласса да, заң алдындағы жауапкершіліктен босатылмайды. Себебі ұрлық енді ауыр қылмыс түріне жатқызылады. Барлық ұсыныстар комитет отырысында мақұлданып, жалпы отырыста талқыға салынатын болды. Бүгінгі таңда адамды басып кетіп, мерт қылып кетсе, 5 жыл бас бостандығынан көзделген. Біз қазіргі қолданыстағы заңнама бойынша. Бүгін енді жаңа құрам кіргізіліп отыр. Мас күйінде болса, ол екесі көбейтіледі. 10 жылға дейін бас бостандығынан айырылады. Және адам өліміне апаратын жол апаты болса, ол жерде өмір бойы мынау жүргізу куәлігінен айырылу көзделген. Күні кеше энергетика министрі болып тағайындалған Нұрлан Ноғаев Қанат Бозымбаевтан қалған кресланы да команданы да ауыстырмаймын деп журналистерге уәде берді. Ал білім және ғылым министрі Асхат Аймағамбетов екі жылда барлық мектеп бейне бақылаумен жабдықталады дейді. Бас дәрігер Біртанов еліміздегі өмір сүрудің орташа ұзақтығын қалай 75 жасқа жеткізуге болатынын түсіндірді. Үкіметке барған Ғабит Бөкенбай рет-ретімен айтсын. Асқар Мамин үкіметі бүгін жаңа министрмен толықты. Премьер ең алдымен Атыраудан түнде ұшып келген әріптесін орнынан тұрғызып, көпшілікке таныстырды. Құрметті Нұрлан Асқарұлы, жаңа қызметіңізге сәттілік тілейміз. Үкіметте екі мәселе қаралды. Олар 2020-2025 жылдарға арналған денсаулық сақтауды дамытудың мемлекеттік бағдарламасы мен білім мен ғылымды дамытудың алдағы 5 жылға арналған жаңа мемлекеттік бағдарламасы.
алдымен мінберге шыққан Асхат Аймағамбетов, екі жыл ішінде елдегі барлық мектеп бейне бақылаумен жабдықталатын айтты. Әрі үш ауысымды мектеппен балабақша кезегі болмайды деп сендірді. Бірақ бұның бәрі бүгін ертең емес, алдағы 5 жылдың еншісіндегі дүние екенін еске саламыз. Мемлекет басшысының тапсырмасына сай 4 жыл ішінде 500 мың педагогтың еңбекақысын екі есеге ұлғайту қарастырылған. Мұғалімдерді қайта даярлау, біліктілікті арттырудың жаңа жүйесі енгізілетін болады. Бұдан былай балабақша, қосымша білім және колледж педагогтері, олардың басшылары аттестаттаудан өтіп жалақысы артатын болады. Министр Біртановтың мәліметінше, қазақстандықтардың сауығына кері әсер етіп тұрған үш індет – темекі, алкоголь және тұз. Осы үшеуін азайтып, спортқа бет бұрсақ, біздің елдегі өмір сүру ұзақтығын 75 жасқа жеткізуге болады. Сантараудан құралған 2020-2025 жылдарға арналған бағдарламаға 2,18 триллион теңге бөлінбек. Оның 2,12 триллионы жеке инвестиция. Осы қаражатқа 431 денсаулық сақтау нысаны салынады. Бұл емдеу орындарын 50%-ға ұлғайтпақ. Негізгі медициналық демографиялық көрсеткіштер жақсарды. Өмір сүрудің орташа ұзақтығы 73 жасқа жетті. Медициналық қызметкерлердің мәртебесін көтеру мақсатында денсаулық сақтау қадырлық ресурстарының ұлттық жүйесі құрылады. Дәрігерлер мен мейірбикелердің жалақысы орта есеппен екі есе артып, оларды әлеуметтік қолдау шаралары күшейтіледі, сондай-ақ кәсіби жауапкершілік шаралары күшейтіледі. Нұрлан Ноғаевтың Есілдің сол жағалауына қоныс аударуы көпшілік үшін күтпеген жаңалық болғаны рас. Алғашқы жұмыс күніне қарамастан министрді журналистер қаумалап алды. Мен бүгін келіп алып, барлығын ауыстырам, барлығын осы шешім қабылдаймын деп айтпаймын. Азаматтар өз орындарында жұмыс істеп жатыр. Біліктілігіне, біліміне сәйкес бұл жерге талаптарға сай жағдайда тағайындалды. Нұрлан Ноғаев арымшыл болмай шықты. Жаңа министр бұрын Қанат Бозымбаев отырған креслоны да, қазір министрлікте жұмыс істеп жатқан команданы да ауыстырмаймын деп уәде берді. Ғабит Бөкенбай, Жанболат Қобдабай, ұлттық арна. Маңғыстау облыстық балалар жұқпалы ауруханасының қызметіне тексеріс жүргізілмек. Осы мақсатта Елордадан арнайы комиссия барады. Бүгін премьер-министрдің орынбасары Бердібек Сапарбаев осы мекемені аралап шығып, денсаулық сақтау министрлігіне нақты тапсырма берді. Және ұсыныс енгізуді ескертті. Бұған дейін жұқпалы ауруханаға қатысты әлеуметтік желіде сын пікірлер айтылған. Атап айтқанда, ондағы орын тапшылығы мен санитарлық жағдайдың нашарлығы сөз болған. Бізден министрлігінен бізге қатты комиссия керек болған. Қалай болған, не болған, кімнің кінәсі? Бұл жерде облыс денсаулық сақтау басқармасының жауапкершілігі бірінші. Екінші бас дәрігердің жауапкершілігі. Неге дер кезінде ешқандай шара қолданбаған? Неге әкімшілікпен бірге жұмыс жасамаған? Неге балдарды жерге жатқызған? Неге балдар калориясы? Ана кейбіреуі уже асқынып кеткен жаңа неге жатқандар емес. Егер алдын ала жұмыс жасалғанда мұндай болмас еді. Вакцинация жасау керек. Айтып отырмын ғой, бұлар дәл осындай жауапкершілігі болатын болса, мынау екінші атырау болады. Бүкіл республиканы шулады. Батыс жақтың бәрінде де енді қызылша болып отыр ғой. Тек қана енді Ақтөбе емес қылмаңызды. Олар шара қолданып отыр. А сендер де? Одан кейін баланың саны да көбіміз басқалармен салыстырғанда. Осы келгеннен кейін келесі аптада жіберу керек. Өзгеде жаңалықтар. Бірінші қаңтардан бастап табысы төмен адамдарға несие берілмейді. Бұл туралы ұлттық банктің өкілдері айтып отыр. Яғни жалақыңыз 29600 теңгеге жетпесе, банк өтінішіңізді кері қайтарады. Осылайша қаржы ұйымдары қазақстандықтарды қарызға батырмаудың жолын ұсынып отыр. Бұл бірінші себеп болса, екіншіден елімізде қарыз алушылар көп, қайтарымы аз. Сондықтан банктер өз капиталының жеткілікті болуын қамтамасыз етпек. Тағы бір мәселе – Қазақстандағы қарыз деңгейінің төмендігі. Мәселен, еліміздегі несие алушылардың қаржысы ел экономикасына пайда әкелетін бизнес саласына емес, мақсатсыз жұмсалып жатыр. Сондықтан ұлттық банк барлық екінші деңгейлі банктерді қадағалауға алып, несие алу процестерін қатаң бағалайтын болды. Биыл 3-ші шілдеде Қазақстан Республикасының президенті Қазақстан Республикасы кейбір заңнамалық актілеріне қаржы нарығын реттеу мен дамыту, микроқаржылық қызмет және салық салу мәселелері бойынша өзгерістер мен толықтырулар енгізу туралы Қазақстан Республикасының заңына қол қойды. Яғни 2020 жылдың 1-ші қаңтарынан бастап қарыз алушылардың борыштық жүктемесін есептеу тәсілдері өзгертіледі. Кірісі күнкөріс деңгейінен төмен азаматтарға қарыз беруге тыйым салынады. Сонымен қатар қарызы 90 күннен асқан жеке тұлғалар берешегінің үздіксіз өсуі шектелетін болады.
Елімізде еңбекке жарамды әрбір үшінші адам банкке қарыз. Ал солардың әр екіншісі несиесін уақытында қайтара алмай жүр. Қаржы саласының мамандары осындай статистика келтіріп отыр. Халық қарыздың құрығына түсу оңай, құтылу қиын екенін ескермейді. Мұндай кеселдің соңы отбасылардың ойрандалуына, суицидке, ішімдікке салыну, тіпті адам психикасының өзгеруіне дейін алып келеді. Несібесін несиеден іздегендер жайлы Раушан Сайлауыз айтсын. Дағдарыс орталығы екі айдан бері Гүлбақыттың тұрақты мекеніне айналды. Өйткені жолдасымен дәл осы кредиттің кесірінен жанжалдасып қалған. Кредиті бар, сол кредитін төлемей, төлей алмай жүр. Жұмыс істемейді енді өзі. Жаңағындай. Мына баланың ақшасы менде күнелдеп, сол осы баланың ақырында фетінен алып, сол тамағына келемін. Ажырасқан отбасы, ауру адам, араздасқан туыс, суицид тағысын тағы. Есепсіз кредиттің кеселінде шек жоқ. Осыған қарамастан еліміздегі еңбекке жарамдылардың тең жарымы несібесін несиеден іздейді. 47%-да несие бар. Биылғы жылдың осы 10 айында азаматтардың алған несиесінің көлемі 20%-дан астам өскен. Ал енді 3 жылдың ішінде, соңғы 3 жылдың ішінде 56%-ға өскен. Несие алушылар қатары артқанымен адамдардың төлем қабілеті төмендеп барады. Бүгінде 1 миллионға жуық қазақстандық қарызын қайтара алмай жүр. Халықтың жалпы берешегі 6,4 триллион теңгеге жеткен. Үстеме пайызы 30%-дан кем түспейді. Өсімі жоғары, көлемі көп болса да, халық несие алуын тоқтатар емес. Өзім басында 2 бар. Әйелім басында 3 бар. Отбасымызды ма? 2-3 киім алғам. Киімді кредитке алдыңыздар ма? Жоқ, ақша алайын. Кредитсіз адам жоқ қазір. Несие бар деп сұрасаңыз? Несие бар. Ал психолог мамандар шектен тыс несие алатындарды ақша құмарлардың қатарына жатқызады. Маманның айтуынша кредитомания ауруының нашақорлар мен маскүнемдерден еш айырмашылығы жоқ. Бірінші себеп ол ертең ойламау, сосын қажет пен ұнайдың айырмашылығын білмеу, кіріс пен шығысты бағдарлай алмау. Қаржы саласының мамандары несие алушылардың 85%-ы ақшасын мақсатсыз жұмсайды деген дерек келтіріп отыр. Халықтың қаржылық сауаттылығын арттыруымыз керек. Біз көбінесе несие не үшін аламыз? Біз бір той жасауға, немесе бір техникаға, яғни пассивті операцияларға, көлік алуға. Ал халық үйрену керек. Алған несиесінің, яғни 80-90%-ы болашақта пайда әкеледі. Экономистер банктердің негізгі міндеті ел экономикасын қаржыландыру екенін айтады. Несиенің басым бөлігі шағын және орта бизнеске, кәсіпорындарға берілуі тиіс. Бірақ олар бұл қағидан ұмытты. Қазір банктің басты тұтынушысы қарапайым халық. Сондықтан да келер жылдың 1 қаңтарынан бастап жалақысы 29 мың теңгеге жетпейтін жандарға несие берілмейді. Яғни осылайша мемлекет біріншіден елдің экономикасын түзеуді көздесе, екіншіден қарапайым халықты қалың қарыздан арашаламақ. Раушан Сайлауғызы, Бақтияр Омар, Қазақстан ұлттық телеарнасы. Қазаннан Қазақстанға қалай жетуге болады? Ең оңай жолы ұшақпен әрине. Бірақ соның өзіне 1,5 күніңіз кетеді. Себебі екі арада қатынайтын тікелей әуе рейсі жоқ. Ал Татарстанда 1,5 мың қазақстандық студент білім алып жатыр. Олар елге келу үшін Стамбулда 1 күн қонуға немесе Мәскеу арқылы шуға мәжбүр. Билет құны болса 500 мың теңгеге жетіп жығылады. Осы мәселеге қатысты студенттер сенаторлардан көмек сұрады. Алматының қызы Ажар Әбдікарым үйіне жету үшін алдымен Қазаннан Стамбулға ұшады, одан соң Шымкентке барады. Жолына 1,5 күн кетеді. Билет тым қымбат. Қазанда оқып жатқаныма 4-ші жыл. Қазан Алматы рейсі тек алғашқы 2 жыл болды. Баға да қалтаға шағет. 150 мың теңгедей тұратын. Қазір елге бару үшін билетті 400 мың теңгеге аламыз. Оның өзінде алдын ала сатып алсақ қана. Біз үшін өте тиімсіз, сондықтан кейбір студенттер 1 жылда елге тек 1 рет қана барады. Теміржол қатынасы бар. Пойыз бағасы 60 мың теңгенің айналасында, бірақ 3 күн жүреді. Оған билет болмайды. Бұрын Қазаннан Алматыға да, Елордаға да ұшақ қатынаған. Оның тоқтағанына 2 жыл. Скат әуе компаниясының қатынасы тоқтатқанына біраз уақыт болды. Қателеспесем, Нұрсұлтаннан басқа әуе компаниясы қатынауы тиіс болатын. Бұл мәселе Татарстан президенті Рустам Минихановқа да жетті. Басты себеп жолаушылардың аздығы дейді ол. Бірақ бұған қарамастан Татар елінің басшысы әуе қатынасын жандандыру ісін қолға алмақ. Сондықтан авиакомпания шығыны өзін өзі ақтамайтындықтан рейсті тоқтатуға мәжбүр болды. Бірақ екі ел әріптестігін нығайту үшін де авиарейстер маңызды екенін түсінікті. Мен ұшақ қатынасын жандандыру жұмыстарын өзім қолға алып хат жаздым. Шешем деп уәде беремін. Рустам Минниханов тіпті келер жылы әуе рейсі қалпына келтіріледі деп уәде етті. Татарстан президенті таяуда премьер-министр Асқар Маминмен тап осы мәселені шешу үшін арнайы кездеспек.
Индира Бегайдар, Рустам Смаилов, Казахстан ұлттық телеарнасы, Казан, Татарстаннан. Ташкентте метро құрылысы кезіндегі апаттан 5 адам қаза тапты. Толассыз жауған жауыннан құрылыс алаңында топырақ опырылып, жұмысшылар шұңқырға құлап кеткен. Оқиға кеше жергілікті уақытпен таңғы 10-дар шамасында болды. Юнусабад метро желісінде қолайсыз ауа райынан 250 текше метр жер түсіп кеткен. Мамандар бірнеше сағат бойы ордың суын құрғатып, үйінде астан мәйіттерді шығарды. Қазір оқиға бойынша қызметтік тексеру жүріп жатыр. Үндістанда азаматтық туралы жаңа заңға қарсы наразылық акциясында қақтығыстар өршіп, ондаған адам тұтқындалды. Ел астанасы Нью-Делиде теміржол бекеттері жабылған. Осыған байланысты билік бірнеше ірі штатта шеру өткізуге тыйым салды. Бұған ашуланған демонстранттар көшедегі көліктерді өртеп, жолдарды бөгіп, полициямен қақтығысуда. Аталған заң бойынша көршілес Пәкістан, Бангладеш, Ауғанстаннан келген мұсылман емес адамдарға ғана Үндістан азаматтығы берілмек. Қарапайым халық бұндай даулы заңды мұсылмандарды алалап, оларға әдейі қысым көрсету деп отыр. АҚШ Конгресінің өкілдер палатасы президент Дональд Трампқа импичмент жариялады. Ағуй басшысы енді қызметін жалғастыра ма, әлде отставкаға кете ме? Бұл мәселені қаңтарда Сенат шешеді. Конгрессмендер Трампқа тағылған 2 айып бойынша дауыс берді. Оның бірі Америка президентінің Украинаға демократ Джо Байден мен оның ұлын тергеу туралы қысым жасауына қатысты. Екіншісі мемлекет басшысының Конгресс жұмысына кедергі келтіруі жайында. Дегенмен Сенаттың Трампты ақтап алуы мүмкін. Өйткені жоғарғы палатада отырғандардың көбі президенттің жақтастары. Хабарым жалғастырамыз. Ұлттық ғылыми медициналық орталықтың дәрігерлері қатерлі ісікке ерекше операция жасады. Микротолқынды амбляция, яғни ісік тініне әсер етудің заманауи әдісін тәжірибеге енгізді. Ағзаны зақымдамайтын бұл тәсіл бұған дейін әлемнің озық елдерінде болғанымен тұмыдыда тұңғыш рет жүзеге асып отыр. Алғашқы операция 50 жас шамасындағы ер азаматқа жасалды. Ол бауырдың қатерлі ісік дертіне шалдыққан. Микротолқынды абляция әдісімен қатерлі ісіктің тіні және жасушалар жоғары температурада қыздырылып және жойылды. Бұл әдіс адамға ешқандай зияны жоқ, яғни ағзаға ешқандай зақым келмейді. Микротолқында энергия тінге сіңіп кетеді, адам ағзасына өтпейді, сондықтан бұл технология залалсыз болып саналады. Операция небары 15-20 минутқа созылады. Она проводится при помощи прокола. Абляция арнайы таяқшамен жасалады. Таяқшаның ұшындағы тоқпен зақымдалған жасушалар жойылады. Біз бұған дейін тоқ арқылы жүрекке 50 операция жасадық. Нәтижесі өте жақсы. Бұл әдісті Еуропа мен Американың дамыған елдерінің онкологтары мойындаған. Сенімді. Микротолқында абляция инфекцияның әсер ету уақытын азайтады. Генератордың қуатын едәуір төмендетеді. Бізде бұл әдіс соңғы 2-3 жылда кеңінен қолданылады. Өте тиімді. Ашық операция жасаудың қажеті жоқ. Ол науқасқа да қолайлы, ал нәтижесі бірдей. Мысалы, бүйректегі ісікті алғашқы сатыда хирургиялық операциямен жоятын болса, абляциямен де дәл солай. Бір кішкентай тесік арқылы үлкен жұмыс тындырасың. Қазақстанда ғана емес, Орталық Азияда алғаш жүзеге асырылған қатерлі ісікті емдеудің жаңа тәсілі енді еліміздің өзге өңірлеріне де таратылады. Операция өкпе, бауыр, бүйрек қатерлі ісік дертіне шалдыққандарға жасалады. Ақерке Берікбекқызы, Жасұлан Жақсай, ұлттық арна. Қырғыз еліне мұнай тасымалдау бойынша келіссөздер алдағы бір айда аяқталуы тиіс. Қазір құжат ұлттық экономика мен қаржы министрлігінің қарауында жатыр. Олар мақұлдаса тиісті сараптамалар жасалып, екі жақ қол қояды деді энергетика вице-министрі Әсет Мағауов. Көрші мемлекет мұнай өнімдерін алуға ғана емес, қара алтынды тасымалдағанымызды да қалап отыр. Қырғызстанның сұранысы жоғары болуы мүмкін. Сондықтан ішкі нарықтағы ахуал басшылыққа алынбақ, яғни ресурсымыз жете ме, жоқ па, сол ескеріледі. Әзірге мұнай экспортының көлемі белгісіз. Көлем бойынша әлі белгісіз, өйткені ол индикативтік балансқа байланысты болады. Біздің мүмкінімізге қарай, олардың сұраныстарыңызға қарай, оны келісім шартқа қол қойғаннан кейін келісеміз. Ол жыл сайын индикативный баланс арқылы келісетін нәрсе. Шымкент мұнай өңдеу зауытын қайта құрылымдау жұмыстары толық аяқталды. Нәтижесінде өндірістен шығатын улы газдың құрамынан күкіртті бөліп алуға мүмкіндік туды. Сондай-ақ зауытқа жанар жағармай октанын жоғарылататын изомерлеу және дизель отынын гидротазалаудан өткізетін қондырғылар орнатылды. Озық технологияның арқасында зауыттың барлық өнімдері бұдан былай Евро 4 және Евро 5 халықаралық стандартының талаптарына сай болмақ. Қайта құрылымдау барысында іске қосылған жаңа цех каталитикалық крекинг желісі, мұнда бензинді гидротазалау,
қанықпаған көмірсутекті газдарды күкірттен арылту және сілтіні тазалау қондырғылары орнатылып, іске қосылды. Соның арқасында шығарылатын өнімнің түрі көбейді және сапасы жоғарылады. Бензин шығарамыз, дизель топливо шығарамыз, жижіне газ шығарамыз. Одан басқа біз электроэнергия шығарамыз, сағатына 20 мегаватт. Мұнай әртүрлі көмірсутектердің күрделі қоспалардан тұрады. Соның бірі күкірт. Зауытта жаңғырту жұмыстары жүргізілгенге дейін осы улы қалдықтар ауаға тарап келді. Жаңа технология енді бұған жол бермейді. Бұл бен операторын біз 90%-ға дейін жеткіздік. Выход светлых продуктов дейді, оны 82%-ға дейін жеткіздік оны. Қазір установкалардың бәрі өз проектный мощностарында істеп тұр жұмыс. Жаңғырту жұмыстарын Қазақстан жағынан Қазмұнайгаз, Қытай жағынан CNPC компаниялар бірлесіп жүргізді. Жобаны іске асыруға 1,8 миллиард ақш доллары көлемінде инвестиция қойылды. Завод обновился полностью. Жоба екі жақты ынтымақтастықтың арқасында жүзеге асты. Мұны Қазақ-Қытай экономикалық байланысының жемісі деп айтуға толық негіз бар. Елімізде өндірілетін мұнайдың 30% бүгін таңда Шымкенттегі зауытта өндіреді. Өндірістің жаңаруы нәтижесінде жаңадан 284 жұмыс орны ашылды. Зауыт жұмысшыларының 98% жергілікті азаматтар, қалған 2% шетелден арнайы шақыртылған білікті мамандар. Шымкент қаласынан Ғани Қалмахан, Нұрлан Нұрбек, Қазақстан ұлттық телеарнасы. Ақтөбе облысының Мәртөк ауылында тұратын Гүлнұр Базарбайқызы 33 жасында 11 баланың анасы атанып отыр. Ол өзінің ұлынан бөлек атана қамқорлығынсыз қалған 10 жеткіншекті бауырына басқан. Ең қызығы балалардың барлығы өнерлі. Ольга есімді қызы күй тартудан республикалық халықаралық байқауларда топ жарып жүр. Ал ұлы Вячеславтың айтыс өнеріне деген қызығушылығы ерекше. Ынтымағы жарасқан көпұлтты отбасымен Жақсыбек Кемал танысып келді. Ольга бірінші сыныптан бастап өнер мектебінде оқиды. Содан бері домбырасын қолына тастамаған ол өзі қатысып, топ жарған байқаулардың санынан жаңылады. Аудандық мерекелік шаралар оның қатысуынсыз өткен емес. Мен 20 шақты күй білемін, өзіме жақын ерке сылқым күйі. Мен ішінеге қарамай, алдыма мақсат қойдым, домбыраны үйренем, қалай болса да сол мақсатыма жеттім. Ал 9-шы сыныпта оқитын Славаның қызығушылығы тіпті ерекше. Ол 4 жылдан бері айтыс үйірмесіне қатысады. Үлкен додаларға шықпағанымен болашақта Қазақтың төл өнерін шебер меңгеруге тырысамын дейді. Ассалаумағалейкум, жиналғандар. Өнер өрістегенге иланғандар. Шынақын екенімді дәлелдеймін. Мына сары бала не істейді деп қиналмаңдар. Қызыққан себебім ол өте ерекше өнер. Ондай өнер ешкімде жоқ. Жақсы ақын болу үшін көп кітап оқу керек, өлең жазу керек. Ал тағы бір қызы қазақ тілінен өткен олимпиадалардың жүлдегері. Балалары шетінен өнерлі, спортқа әнге үйір, үй шаруасына да епті. Мектепте мұғалім болған Гүлнұр Базарбайқызы қазір осы балаларының тәрбиесімен айналысады. Кенжүректі ана ұлды да қызды да мейіріміне бөлей отыра, еңбекке баулуды естен шығармаған. Менің ана үлкен Алматыда әскери институтта оқитын балам айтады, мені мемлекет өсірді, мен мемлекетке қызмет етемін деп. Мен кәдімгідей риза болдым. Демек, бұның бәрі бекер емес. Бұл еңбек босқа, және сол мен ойлаймын, біреу генерал болып, біреу бизнесмен болып, біреу әкім болып келіп жатса осындай үйімізге үлкен дастарханның басында осылай отырсам, немерелерім көп болса деп армандаймын. Бес ұлттың баласы отбасы үлгісіндегі балалар үйінде тұрамыз демейді. Барлығы дерлік анамыздың қасымызда болғаны үшін бақыттымыз деп біледі. Ал отанасының өзі қазақы тәрбие алған ұрпақтың ұлт үшін қызмет етеріне шүбә келтірмейді. Жақсыбек Кемал, Бақытжан Едігеев, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Ақтөбе облысынан. Шетелдегі қазақтарға елімізде білім алу үшін бөлінген грант саны 7000-ға жетті. Бүгін отандастар қоры жылды қорытындылап, өзге мемлекеттерде тұрып жатқан қандастарға қандай қолдау көрсетілгенін айтты. Мәселен, Ресей, Қырғызстан, Өзбекстан, Иран, Моңғолия сияқты елдерден биыл 150 бала атамекенге арнайы бағдарламамен демалуға келген. Ал мектеп бітірген ересектер үшін Қазақстанда білім алуға барынша жағдай жасалып жатыр. Сөйтіп еліміздің колледж университеттеріне 2000-нан астам отандасымыз оқуға түскен. Ел аумағынан тыс жерлерде жүрген қазақтар тілді ұмытпас үшін онлайн қазақ сыныптары ашылған. Әрі атажұртқа оралғысы келетіндерді қолдау үшін арнайы заң әзірленген. Онда құжаттандыру мәселесін жеңілдетуге жағдай қарастырдық.
егер қабылданатын болса, мысалы, шекарадан келгеннен бері, шекарадан толық азаматтығын алғанға дейін бір терезеден қызмет көрсету мәселесі пысықталуда. Тәуелсіздік құрдастары, олар бүгінде сан салада түрлі қызметте. Аяғына нықтырған азаматтар, бар білімімен күш қуатын ел игілігі үшін арнағандар. Осындай тәуелсіздіктің құрдастарымен тілшіміз Ермек Елберген кездесті. Ұстаздықты таңдаған Дана Исаева қазір Көкшетаудағы мектептердің бірінде бастауыш сынып мұғалімі. Еңбек жолын 2013 жылы бастаған ол қазір ұжымында сыйлы әріптес, оқушыларына сүйікті ұстаз, балалардың білім теңізіндегі алғашқы бағыт-бағдар берушісі. Әкем білім мен анам бақыт, құлағыма сен жаңа елдің перзентісің, сен жаңа мемлекеттің баласысың деп құлағыма кішкентай кезінен бастап естіп, соны бойыма сіңіртті. Қазір балаларды тәрбиелеп, өсіріп, келе жатқаныма қуаныштымын, және осы балаларды оқыту тәрбиелеу арқылы Қазақстанды дамытамын, өз үлесімді қосамын деп сенемін. Ел игілігі үшін қызмет етіп жүрген жастың бірі Айғаным Байжанова. Бала кезінен дәрігер болуды армандаған ол қазір Көкшетау қалалық емханасында хирург. Әртүрлі науқастар келеді, яғни әртүрлі шағымдармен келеді, аурулармен, соның ішіндегі ең көп және жиі кездесетін аурулар бұлар абцесс, фурункул дейді, одан кейін флегмона дейді, одан кейін қол жарақаты бойынша жаңағы инфицированная рана дейді, сол бойынша келеді. Яғни біз күнделікті соны жаңағы өңдеп, емдеп жаңағы науқастарды одан кейін ары қарай сол науқастарды біз жүргіземіз. Тәуелсіздік жылдары ел экономикасы экономикасы еселеп өсті. Көкшетаудағы тыныс зауыты да дамыған кәсіпорындардың қатарында. Қаладағы ең ірі өндіріс ошағында жастар көп. Саян Боташев зауыттағы цехтардың бірінде еңбек етеді. Жас болса да жұмысына жауапты, ұжымына қадірлі. Қазір кәсіпорнымыз дамып келе жатыр. Жылына 18 мың 20 мыңға дейін жоқ 17 тігетін қуатымыз бар. Осы өндірісті ел экономикасына үлкен үлес қосады. Осылайша тәуелсіздіктің төл құрдастары түрлі салада еңбек етуде. Бүгінгі қыз жігіттер олардың тек бір парасы. Ермек Елберген, Данияр Жұмағұлов, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Көкшетаудан. Шығыс Қазақстандағы Үржар ауылында бір жылда 38 мың литр сүт өндірген адам тұрады. Бұл қарапайым сауыншының рекорды. Қорасындағы 10 сиырды қолмен сауып, осындай көрсеткішке жеткен. Бұл нағыз тынымсыз еңбектің арқасы дейді таңдансын жасыра алмаған мамандар. Тілші жалғастырады. Роза Болатханованы ауылдастары рекорд жасаған сауыншы деп мақтан тұтады. Ол 10 сиырдан 38 мың литр сауып, қабылдау орталықтарына өткізген. 5 жылдан бері осы істі кәсіп етіп келеді. Нәтижесінде бала шағасының аузынан ақ май ағызып, мол табысқа кенелдім дейді. 10 сиыр сауам, 120-125 литр, 130-ға дейін сүт өткізем. Табыс осы, жолдасымыз екеміздің табысымыз осы. Қорадағы сиырлар асыл тұқымды емес, бағуы жақсы болғандықтан сүті бұлақтай. Тынымсыз еңбектен түсетін табыстары да тұрақты. Үлкендерін оқытып аяқтандырған, қазір ескі үйлерін бұзып, кең жаңа баспана тұрғызып жатыр. Үй салып жатырмын, балаларым бар, бәрі. Тамақтар түгел осы ғой енді, сүті бар алдарында, айран құрттары бар жаздайғыға, соғымдарын жейді бала шағам осыдан. Жем шөбінде түгел ақтайды. Соңғы жылдар сүт өндірісінің табыс көзін айналдырған үржарлықтар көбейді дейді мамандар. Соның арқасында аудан тұрғындарының дені сүт өнімдерін сырттан тасымайды. Мұндағы сүттен түрлі-түрлі өнімдер шығарады. Оны сүт қабылдау орталықтар мектептерге, балабақшаларға, больницаларға табиғи тайыз сүтімен қамтамасыз етіп отыр сүт қабылдау орталығы. Ерлік жасамасам да адал еңбектің арқасында қамсыз өмір сүруге болатынын дәлелдедім дейді Роза Болатханова. Оның тынымсыз тірлігін бағалаған жергілікті атқамінерлер ауыл шаруашылығы мамандары күнінде сауын құрылғысын сыйлапты. Енді сауыншы биылғы көрсеткішін еселей түсуді мақсат етіп отыр. Ержан Жақып, Серік Нұртаза, Қазақстан ұлттық арнасы, Шығыс Қазақстан. Бүгінге осы, келесі кездескенше сау саламат болыңыздар.